Саламатсыздар ма? Менің атым Мұбарак Жанар. Астана этнофольклорлық ансамблінің мүшесімін. Бүгін студияда керемет аспап, ұрмалы аспап, дарбука деген аспаппен сіздерді шамалы таныстырып өтемін. Бұл аспап жалпы біздің заманымызға дейін 5-ші ғасырда Еуропада көп кездескен жалпы. Бірақ кейіннен бұл ізсіз бір тарихтың, бір деректерден жоғалып кетеді. Содан бұл аспап парсел дейміз, таяу шығыс дейміз, солтүстік Африка жақтарда бұл аспап кейіннен көп кездесе бастайды. Жалпы бұл қазір жаңадан заманауи жасалған аспап. Негізі дарбук аспабы таза қыштан, беті не балықтың терісі, не ешкінің терісі, кейін бұзауын терісімен тартылады. Төменгі дыбыс болады отырда, осындай жоғарғы дыбыстар болады. Кейіннен климаттың қолайсыздығына қарай бұл аспаптың осындай пластиктер қаптайтын болды. Мембранасы пластиктен жасалатын болды. Бұл аязға да, суыққа да, жаңбыр болсын, қандай да бір қолайсыз бар ауа райы болсын, соның бәріне бұл төзімді болып келеді. Корпусы қыштан жасалады, кейіннен ағаштан жасайтын болды. Жаңғақтың ағашы бар, сосын шабдалының ағашы бар. Содан жасап жүрді. Сосын кейіннен енді қазір технология дамығаннан кейін бұны мыстан және алюминийден құятын болды. Жалпы бұның екі түрі бар жасалатын. Ең кең таралған екі түрі бар. Біреу дарбука деп аталады, түріктер қолданады оны. Біреу табла. Оны араб музыканттары көп қолданады. Айырмашылығы өте үлкен емес. Ал енді менің қолымдағы араб мемлекетінен шыққан аспап. Ол шамалы бір домаланып келеді. Мына салсақ жеңіл жатады. Ұруға жеңіл. Ал түрік аспабы дарбука. Ол самалы жері үшкірлеу көтерінкі болып келеді. Бірақ енді ешқандай ойнаған кезде айырмашылығы жоқ. Одан бір музыкант қиналып, бір техникасын көрсете алмайтындай бір ондай ыңғайсыздықтар туғыздырмайды. Дарбука аспабы 1960 жылдан бастап араб елінде, араб музыканттары өздерінің оркестрінде сүйемелдеу музыкасында қосып, сүймелдеу үшін содан бастап шамалы Европаға қарай, уже әлемге қарай бұл аспап таныла бастайды. Оған дейін енді бұл әр аспап, ұрылған аспаптар фольклорлы аспап болып саналады. Әр мемлекеттің өзіндік бір отырысында, демалысында, өздері күнделікті уақыт өткізуге арналған бір аспап деп айтуға болады. Бұл негізі о баста үлкен болған бұл аспаптар. Кейіннен мынау отырып ойнау үшін жолға, сапарға шыққан кезде қолдан ыңғайлы болу үшін осындай бір размерге дейін келеді. Сол осы 20-шы ғасырдың басында көптеген музыканттар бұны жеке орындаушы аспап ретінде осы техникаларын өсіртіп, осы аспап дамытады. Сол көп перкуссионистер, енді ең бір танымал перкуссионистердің бірі Мысырлы Ахмет деген үлкен кісі бар. Енді сол дамытты деп, енді көп деректерде сол кісінің аты жүреді. Бұл аспаптың жалпы үш дыбысы бар. Тіпті даже төрт дыбысы бар деп айтады. Енді адам техникасына қарай, ойнау профессионализміне қарай үш төрт дыбыс шығаруға болады. Ең басты дыбыс дум дейді. Оны алақан дзюстаймыз. Бірден бір ине шаншып алғандай соққан кезде қолымыз бірден алып қаламыз. Дум. Одан кейін тек деген дыбыс бар. Мына жоғарғы дыбыс. Сонда с
Сосын па деген дыбыс бар. Ең басты осы үш дыбысты алып үйрену ең бірінші мақсат. Кейіне сол дыбыстарды алмастыра білу керек. Өйткені тіпті бәрін бір жоғарғы дыбыспен ойнай берсе, тағы қызығы болмайды. Бүкіл ритмді төменгі дыбыспен ойнай берсек, ешқандай бір айырмашылығы болмайды ойнап жатқан нәрсеміздің. Бір краскасын көрсете алмаймыз. Ал сол дыбыстарды алмастырған кезде сосын көп адамдар сұрап жатады. Жалпы мына аспапта бір нота бола ма дейді мысалы. Енді мен өзім профессионалды коллективте жұмыс істейтін адаммын. Кейде бір музыканттар қызық көреді, бір студенттер қызық сұрақ көреді. Қалай аспап жалпы нотада қалай жазылады деп. Біз енді ритмический рисунок дейді, таза ритм жазылады нотамен. Оны барабаншылардың көбісі біледі. Біз солай оқып, мен оқып ойнай беремін соны нотаға қарап. А жалпы бұл аспап өз баяғыда ондай бір нотный грамота дейді, ондай бір сауат ондай болған жоқ, но бір нота жазу деген бір ұғым болған жоқ. Жай мына дыбыс шығуымен атауын айтып үйренген. Мысалы, дум дейді ана. Тек, па. Дум така така дум, дум така така дум, дум така така дум, рака така така дум. Әлгі үшін осындай бір осындай тәсілмен үйрету бір методикасы әлі сақталған. Осылай келе жатыр. Жалпы фольклорға бұл аспап бір қазақ фольклорында дегенде бір осыдан 14-15 жыл бұрын ғана қолдана бастады. Оның өзінде бір сүйемелдеуші аспап ретінде арасында бір жай дыбысын көрсету үшін мына кейде бір түрік мемлекет бір армяндардың бір музыкасын ойнаған кезде шамалы соны ырған келтіру үшін музыканттар шет елден әкеліп қолдана бастады. Оны біреу дұрыс қолдана білді, біреу қолданған жоқ. Енді ол кезде бір үлкен ақпарат болған жоқ. Ғаламторда ондай біз қатты дамымаған кез ол. Әр музыкант қолынан келгенше осы аспаптың дыбысын шығаруға тырысты деп айтуға болады. Енді қазақ фольклорында да өте көп музыка бар, көп күйлер бар, көп шығармалар бар. Соны сүйемелдеп, соны ырғағын осы аспаппен де жеткізе білуге болады. Ол музыкантқа байланысты. Сосын не аранжировщик, композитор жазып берген адамға байланысты. Деген тіпті бұл қиын болса, дыбысты алып отыра, жаңағындай алмастырып, бірден ритмнен бастауға болады. Жай бүйтіп ритм соғып отыру керек, адамға бар қызықсыз болып, басқаша бір дүниелер жазғыңыз келсе, тағы үстіп дыбыс қосып отыруға болады. Дыбыс шығару тәсілдері осы аспаптың жалпы жаңа дум деген алақанымызды жүстейміз. Бұған жабыстырмаймыз. Бірден дыбыс жоғал кетпес үшін. Мынау ине шаншып алғандай дейді. Ақырын ғана қолымызды бірден алып қаламыз. Бұны дум дейді. Енді па деген звук, слэп дейді оны. Өте бір жиі кездесетін сөздерін біледі, слэп. Ол звукты бірден тұншылтырып тастаймыз. Бірақ алақан мынау бір қайық ретінде шамалы алақан бүйтіп айналып келу керек. Осындай бір пространство дейді, шамалы орын қалдыру керек. Кейбір музыканттар мына жерден алғысы келеді. Енді бұл жеңілдеу тәсіл деп ойлайды, бірақ ол дұрыс емес. И так деген звук. Мына білектен бүкіл салмағымен әкеп осы саусақтың ұшына келеміз. Алақанды бір ашып жабамыз. Кейіннен мына саусақ үйреніп дыбыс шыға бастаған кезде таза білексіз мына құр саусақтың өзімен ойнауға болады. Бірақ бірден техникалы қиын шығарма ойнардың алдында жеке-жеке отырады.
әр саусақпен жеке 10 минуттан, 15 минуттан сондай жаттығулар жасау керек. Өз басым менде бір ешқандай специалистсіз, ешқандай біреуден мен сабақ алған емеспін. Енді 10 жыл кетті деп айтамын мен. Осы аспапты үйрену үшін әлі де үйреніп келе жатырмын. Бәрін енді YouTube. Ана ағылшын тілінде бар, араб тілінде бар, сол YouTube-тан адамның ойнағанына қарай содан өзім отырып, енді көп уақыт кетті менде. Жалпы өзіме көп уақыт кетті. Егер бір маман кеп, белгілі бір маман кеп үйретсе, бір жарым, екі жылда ол музыкантты әдемі ойнап үйретуге болады оны. Жақсы деңгейге шығаруға болады. Бірақ ол бәрі адамның дайындығына байланысты. Ол бірден бір болып кетпейтін нәрсе, бір күнде, екі күнде емес. Оған көп уақыт, көп еңбек қажет етеді. Осымен бүгінгі Дарбук аспабының таныстыру сабағы аяқталды. Сіздерге бір қандай да бір кішкентай мағлұмат берсем, оған өте қуаныштымын. Енді бір сабақтың соңында сіздерге бір үзінді ойнап берейін.